Ал Қазалы ауданында коронавирус инфекциясын жұқтырған 6 науқастың жағдайы өте ауыр. Дәрігерлер жиын тойды тыйып, сақтық шараларына баса мән беруді сұрайды. Ауданда қауіпті індет жұқтырғандар саны күрт санап артуда. Күн санап артуда, себебі тұрғындар санитарлық талаптарды сақтамайды, жиын тойларға тоқтам болмай тұр. Аудан әкімі осы ретте мониторингті топтардың жұмысын сынға алып, карантин талаптарын бұзғандарға қатаң шара көру керектігін ескертті. Аудандық санитариялық эпидемиологиялық бақылау басқармасы басшысының сөзінше, әзірге Әйтеке би кентінде ахуал күрделі, тіпті бір отбасынан үш адам коронавирус жұқтырған, олардың үшеуі де тойға барған екен. Ал емдеу мекемесінде жатқан алты науқастың жағдайы өте ауыр.